Так, ё-моё, бүгін неше жетеді еба. Бүгінгі күнді кек көріп календардан неше болып кетті. Так, тоқта. Бүгін 22 наурыз ғой. 22 наурыз ғой, тоқта. Ей, житель, қалайсың? Сен мерекемен құттықтаймын. А, сені де құттықтаймын. Мә, достар. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен. Достар, мә, бастадым ғой бүгінгі күнді. Мен жәрмеңке. Мәссаған. Бүгін наурыз екен ғой айтпақшы. Мә, керек болса. Мә, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен Рауан. Достар, мен бүгін сіздермен бірге шетелдерді бүгін өте керемет бір наурыз мейрамын тойлайтын боламыз. Егер видеоны сіздер достар, сіздердің мейрамдарымен бүгін өте керемет ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесі келіп қалыпты. Так, бүгінгі видеода біздер қазір наурыз көже пісіреміз, қалағанымызды істейміз, короче. Жәрмеңкеге барамыз, короче. Видеом қызықты болады деген ойдамын, ендеше видео бастаймын. Ең алдымен достар, біздер жителдің үйінен мына жақта мен арнайы тапсырыс беріп қойғанмын. Жителдің үйінен сүтті алатын боламыз. Міне, сүтті ала беремін ғой, иә? Иә, ала бер, ала бер. Айтпақшы, мейрамымен. Иә, сендермен мейрамдармен жителдер. Жоқ, мен арнайы оларға айтып қойғанмын. Алып кетемін деп. Короче, біздер қазір бірге барамыз, короче. Так, мә, мен достар еще менде пшеница, мен бидай дайындап қойғанмын. Құямыз, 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 опа, міне, так, так, так. Енді міне достар, біздің наурыз көжеміз қазір дайын болады деген ойдамын. Ей, мейрамымен айтпақшы. Бүгінгі өте керемет күн болайын деп тұр ғой. Иә, иә, мейрамымен сенің де. Мә, бүгін бүкіл видео, не, видеода, осы видеода не істеп кетпеймін ба? Құттықтап кетпеймін ба? Ә, жителдер бүкіліне мейрамдарымен, короче. Бүкіл бірдей болып келіп жатсыздар ғой. Иә, иә, Рамазан, сен ғана құттықтаймын. Иә, Рамазан, сені құттықтаймын. Мә, рахмет е. Өте керемет достар, бүгінгі неде қазір достар міне бізде жәрмеңке, жәрмеңке, опа. Жәрмеңке уже басталып жатыр. Так, барып келейік, давай. Мә, сәлем торговецтер, мейрамдармен. Ой, Рамазан, қалайсың? Сені де құттықтаймын. Сен сиырын сатасың ба? Иә, иә. Мейраммен. Иә, иә, Рамазан, сені де құттықтаймын. Мен тауық аласың ба, не? Жоқ, тауық алмаймын, рахмет. Сен жұмысыңа береке берсін. Сен қалай сатасың? Мейраммен сен. Рахмет. Мен міне маған сатамын, арзан бағаға сатып беремін. Керек жоқ уақытша. Мә, достар, керемет достар, жәрмеңке өте қызықты өтіп жатыр. Мә, достар, айтпақшы, қалыпты сіздерге видеосын салмақ болған, бірақ видеосын түсіріп те үлгермедім, достар. Оған уақыт болмады, просто салуға ғана уақыт болды, достар. Түсіре алмадық, себебі біздер қайта-қайта болды, содан кейін түсіре алмадық. Міне, достар, мына жерде гараж бар, короче. Біздер бұда машина сақтаймыз. Мына жерде біздер қолына да, бұда біздер жақтап қаламыз. Үй, мейраммен, сен кім болып кеттің? Білмеймін. Қонақ қалдым екен. Жақсы, мейраммен. Сен де мейраммен. Айтпақшы, сіздерге комнатаны көрсете кетейін. Басқа да достарыммен түсіріп көремін, короче, видеоны. Міне, достар, міне бұл менің комнатам өте керемет, короче. Ойбай, қой. Тұра берсін. Так, өте керемет комната, өздеріңіз көрген боласыздар. Мә, достар, качествосы өте керемет деп қойыңдар. Бұл видеода качество керек болады. Мә, керемет қой мынау. О, мә, міне, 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 міне. Наурыз көжеміз де дайын болып қалыпты. Мә, керемет қой достар, міне, маған ұнап жатыр. Мә, қызық болды. Так, осы мэрді де құттықтап кетсем қалай? Мэрді де құттықтап кетейікші. Мэр қайда, жителдер көріп пе едіңдер? Білмеймін, мэрдің несінде отырған шығар. Так. Так, так, так. Мэр, қалайсың? Мэр. Қалайсың, Алаңзат? Мейраммен. Сен де мейраммен. Мына жерде мен шай ішемін, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Міне, мына жерде мен ұйықтаймын, короче, сол әңгіме. Мінекей, мына жерде, міне біздің мына жерде шахмат ойнаймыз, ана мына сол. Качествосын достар, қатты қойып ойнау көрдіңіздер, себебі бұл өте керемет. Міне достар, қалаға баратын жол, бұл жерде қалаға барамыз. Ұзақ, бірақ бұл өте ұзаққа барамыз. Мә, керемет болды ғой бүгінгі күн, достар. Наурыз келіп, өте керемет болып қалыпты. Достар, мен видеоны аяқтаймын ғой деймін. Смело лайктарын басып, арнаға тіркеліп, қолдап кетіңдер. Комментарияға жазып кетіңдер, маған тіркелші деп жатыр. Сосын маған да тіркеліп кетіңдер. Сосын мен сіздерге қайтаратын боламын. Бір Делькс дейтін арна маған солай айтты. Мен оған қайтардым. Міне, достар, мен барынша шындығымды айтамын. Шындықпен істеймін. Егер видео ұнаса, смело лайктарын басыңдар, арнаға тіркеліңдер, міндетті түрде қолдап кетіңдер. Бұл видео түсіргенде қаншама уақыт дайындалдым. Мынау уже бітірдім, мынау жаңа үйтіп қалыпты. Өте керек болды. Егер видеоны смело лайктар басыңдар, арнаға тіркеліңдер. Ал ендеше, қош, сау болыңыздар. Мейрамдарыңызбен.